үздік ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін аялдамаларда кітап оқып, бензиннің баламасын іздейміз. Құмырсқа қышқылы болашақтың отыны. Нидерланд елінде автокөліктерге қажетті қуат өндірудің жаңа тәсілі табылды. Көшелердегі ақылды аялдамалар мен электронды кітапханалар. Астана қалай Smart City-ге айналады? Болашақта бензиннің орнына құмырсқа қышқылын сататын жанармай құю бекеттері бой көтеруі мүмкін. Эйндховен технологиялық университетінің Team Fast зерттеушілер командасы көлік құралдарына арналған жаңа жанармай жүйесін таныстырды. Әзірлеушілер осы жылдың соңына қарай жұмысқа арналған автобус үлгісін дайындаймыз деп уәде беруде. Ғалымдар болашақтың отыны ретінде құмырсқа қышқылын таңдап отыр. Оны өндіру ісі баяғыда жолға қойылған, әрі анағұрлым арзан. Осы жүйе RX атауын алды. Бұл кәдімгі электр автобустың соңына тіркелетін шағын трейлер. Ішінде химиялық реактор бар. Шыға берісте гидрозин деген зат алынады. Оның энергетикалық тығыздығы әдеттегі аккумулятор батареясына қарағанда 4 есеге артты. Бұдан кейін отын ыдыратылып, электр қуаты өндіріледі. Мұндай құрылғының қуаттылығы 25 киловаттқа жетеді, әрі айналаға бөлінетін зиянды заттар өте аз. Қышқыл кәдімгі пластик су қоймада сақталады. Бұдан соң отын реформаторға түседі. Сол жерде қысымның астында және катализатордың көмегімен сутегімен көмір қышқылы газына түрленеді. Астанада күн батареясымен жарақталған автобус аялдамалары іске қосылды. Арнайы панельдер күніне 800 ваттқа дейін электр қуатын өндіреді. Соның арқасында елорда тұрғындары мен қала қонақтарына қыстың күні қоғамдық көлікті күту жайлы болмақ. Бұл аялдамалар аса жайлы. Олардың қалалықтарға да, Астананың энергия жүйесіне де тигізер пайдасы ұшан теңіз. Аялдамаларда өндірілетін жасыл энергия шаһардың электр желілеріне күш түсірмейді. Аялдама шатырындағы күн панельдері мен батареялар күндізгі сәулені жинақтайды. Олар аялдаманы электр қуатымен қамтамасыз етеді. Жарықтандыру мен бейне камераларды және Wi-Fi таратқыштарды қамтиды. Аталмыш құрылғы тәулік бойы қызмет көрсетеді. Аялдама өзін өзі жарықтандырады. Бір күнде батареялар 800 ваттқа дейін қуат бөле алады. Бұған қоса қыста жылы Астана үшін бұл қанатқақты жоба және оны қаржыландыру толықтай жеке инвесторлар есебінен жүргізілуде. Әзірше бас қалада мұндай 5 аялдама павильон орнатылған. Сонымен қатар осы аялдама жылыту жүйесімен және ауа баптаушпен жабдықталған. Автобустарды күту барынша жайлы болу үшін ақылды аялдамалар электронды кітапханалармен қамтылған. Арнайы бағдарлама көмегімен қолданушы өзін қызықтырған кітаптың QR кодын сканерлейді. Содан соң басылымның мазмұны смартфонда немесе планшетте ашылады. Қазақ әдебиетінің классиктері екінші сөреде ағылшын тіліндегі, орыс тіліндегі шығармалар. Себебі шетелдіктер де келеді. Мына жерде дискі түріндегі аудио кітаптар бар. Мысалы, Крузо қазақ тілінде қол жетімді. Соңғы сөреде тарихи әдебиеттер өткен ғасырдың басылымдары орналасқан. Көшедегі бір электронды кітапханада 100-ге жуық электронды кітап топтастырылған. Астана билігінің мақсаты 250 мың данадан тұратын цифрлық кітапхана құру. Аудио ойнатқыш плейері іске қосылады. Егер кітап режимінде болса, былай жасаймыз. Кітап ашылған соң оқу деп айтамыз. Әлемдегі ең ақылды, әрі технологиясы дамыған қала Корейдің Сеул шаһары. Ал Астанада бірегей инфрақұрылым қалыптасып, смарт қалаға айналдыратын технологиялар енгізілуде. Бүгінгі осы хай-тек бағдарламасын Хабар 24 телеарнасынан тамашалаңыздар. Қаперіңізде болсын, егер сіз технологиялық стартап негізін салсаңыз, немесе жоғары технологиялық әрі пайдалы жоба жасасаңыз, бізге хат жолдаңыз. Сіз туралы бүкіл ел білетін болады. Сау болыңыздар.